Армысыздар, құрметті көрермен қауым, бұл еркін ой бағдарламасы. Бағдарламаны жүргізетін мен, Ықылас Ожайұлы. Ең әуелінде студия қонағымен таныстырып өтейін. Этнограф, саятшы десек болады, Ұлағат ханзада. Бұл өке мынандай қым қуат уақытта, уақыт тауып келген көңіліңе көп-көп рахмет. Алла разы болсын. Енді сұрағымыздың әлқисасын сәл үлкіден қойғым келіп отыр. Жалпы мынау итті алғаш қолға үйрету. Енді аңшылық өмірдің негізгісі итке қатысты болғандықтан айтып отырмын, қолға үйретуін. Ғалымдар мезолит дәуіріне тірейді екен. Оның өзінде иттің мекеніне байланысты екі дай пікір бар екен. Бірі солтүстік Африкада дейді, екіншісі оңтүстік Азияда пайда болды деген секілді дүние бар. Қалай болғанда да тасқа бәдізделген ит суреттерінің барлығы осыдан 3000 жарым 4000 жылдықтың алдындағы иттің қолға үйретілгендігін болғандығын айтады. Қателеспесем, Диуани Ұлағат кітабында Махмұт Қашғаридің айтылады екен. Жаңағы өте қарымды, сақ иттердің болғандығын. Енді бұл сұрақ қойып отырған себебім, жалпы жаңағы Махмұт Қашғариді тілме тиянақ қылып отырғаным жай емес. Осы итті біздің фольклорда, этнографияда дерегізі қалған ба, ертегілерде қалған ба, сол әріден таратсақ. Ертегіде, аңызда, әпсанада біздің қазақтың аңшылық танымының, саятшылық өнерінің толық негізі сайрап жатыр. Оны тек көре білетін көзбен, оға білетін ақыл сана ғана қажет деп ойлаймын. Алысқа бармай ақ қой, барлығымыз бүкіл баланың жатқа білетін ертегі сол ертестік қой. Қызған Ақпанбек ағаммен радиода жүргенде ертеректе осыдан бір 10 неше жыл бұрын сұхбаттасқанда сонда сол кісі айтып еді, қазақтың мынау этнографиялық танымының басында ертөстік ертегісі тұру керек деп. Себебі ертөстік ертегісінде бұл жерде ұсташылық та бар, бұл жерде зергерлік те бар, бұл ертегіде аңшылық та бар, таным да бар. Неге? Өйткен себебі бүкіл ертегіні қарасаңыз, ертеде ешкі жүні бөртеде қырғауылы қызыл екен, құйрық жүні ұзын екен деп айтылады. Бірақ бүкіл ертегінің ішіндегі нақ осы қырғауылы қызыл екен, құйрық жүні ұзын екен деген ертегі тек қана ертөстік ертегісіне ғана тән. Байқасаңыздар, бұлдың неге айтып отырмын, ертөстікті неге ойғалып отырмыз? Мәселен, әдетте қазақтың танымында бөрте деген ешкінің, тау ешкімен шағылысқан ешкінің түсі ғана. Қазіргі біздегі танымдағы түстік атрибут ғана. Ал енді аңшының танымында қалай? Бөрте деп қазақ өзінің әуегінен бөлінген, әуек деген жа қасқырдың үйірін айтады. Бөлінген бір жастан 8 ай асқан ұрғаш қаншыққа қатысты қайратылы айтылатын сөз. Енді ал бөкей деп қызығын қараңыз. Бөкей деп тура сол жастағы өз үйірінен бөліп жаңадан үйір жасақтамаған арланды айтады. Мына біздегі бөкей ордасы деген ұғымның астарында осы негіз жатыр. Бұл екеуінің қызығы сол бір бірін тапқанша бұлар далада қоянның жымын секілді жымының үстінде ойнақ салған уақытында адам төтеп бере алмайды шын деп келгенде. Әдетте аңшылардың қасқырға аңға шығатын мезгілі сол кез. Мынау тике бұрқақ пен бөрі сырғақтың арасы. Одан басқа уақытта қасқыр қатты малға тимесе тисе қоймайды. Енді бөкей мен бөрте қосылмасын деген қазақта сөз бар. Бөкей мен бөрте қосылса бұлар бір біріне өзінің әлділігін дәлелдеймін деп жол жөнекей кездескеннің бәрін қырып өтеді. Енді жаңа ешкі жүні бөртеде деген сөзде негізгі таным не? Бұл тике бұрқақтың кезінде ешкі біткен әлсіз болады. Әлсіз болады. Өйткен себебі жаңа күйік көтісу керек. Мысалға жоқ дегенде бір мезетте 80 ешкен шығару керек болады. Соған күш жинайды, соған дайындалады, ала жаздай деген секілді. Сөйтіп жүрген өзінің үйірін бөліп алып жүрген текенің ізінде, ешкінің ізінде, даланың ешкісі ғой айтып отырғаныз. Ол ақ бөкен болсын, ол киік болсын, қара құйрық болсын, соның барлығының соңында қасекең міндетті түрде жүреді. Әдетте далада қоңыран қалың болған кезде қасқыр малға тимейді. Оны адам өзіне өзі тілеп алады. Жолындағы жемтігінің барлығын тауысқан жағдайда ғана амал жоқ, ол өзінің бөлтіріктерін өргізіп
келеш жылға дейін аман есен өткеру үшін ол қорадағы малға шабады. Енді жаңа ешкіжін бөрте дедің өзіміз далада қасқырғанға шыққан кезде әдетте жол жөнекей саржа қалып көрініп жатады. Шашып тастайды жүнді. Көрінген қараған, көрінген бұтаның басында әдетте теке бұрқақтан бір 4-5 күн немесе бір апта кейін шықсаң, қасқырдың ізіне түссең, сонда жүрген жерінде қай жерде ешкі бар, әдетте аңшылар соны аңдайды бірінші, сосын соның ізіне қасқырдың ізін тауып алады. Яғни ешкінің жайылымында қасқыр міндетті түрде жүреді. Ол жолағы. Сол жаңағы ертесі-ертесіне ешкі жүні бөртеді деген, бұл желтоқсан мен сол қаңтардың аралығындағы мезгілді айтып тұр да. Яғни теке бұрқақтың кезінде ешкі жүні бөртеді болады. Бөрте деген жаңағы айтып отқан қаншық соның аузында жүреді. Анау арланға көріну үшін, арлан керісінше қаншыққа көріну үшін бір-бірін дәлелдеу үшін қайырып әкеп алдына матап тастайтын кездер болады. Енді қырғауылы қызыл екен, құйрығы жүні ұзын екен деген сөз. Қызығын қараңыз. Қырғауыл тектес қырғауыл тұқымдас құстың Қазақ даласында енді популяциясы өте көп. Соның бірі мынау оңтүстікке қарай, мынау Ақтөбеге дейін. Орал жақтарда, Маңғыстау жақтарда бірен-саран кездесе, енді қатты сыр бойындағыдай қатты қалың емес. Сол қырғауылдың қоразы әдетте әртүрлі түсті болады ғой. Көзге бір не тартып, қобылып тұрады. Ал мынау жезінің төңірегін жезқазғанның айналасында қырғауылдың құйрығының жүні қызыл болады, және басқа қырғауылдан ұзын болады. Оны қарсыда бөлшек көрген, қырғауылатып көрген адам ретінде айта алам. Енді қараңыз, бұл оқиғаны ел төстік оқиғасын неге айтып отыр? Бұл жерде қараңыз, жаңа мен айттым ғой, зергерлік те бар, ұсталық та бар, және металлургия да бар десем қателес. Кенегеру мәдениеті ғой негізі. Енді қараңыз, нақ сол уақыт қыстың мезгілі, қар түскен уақыт, яғни желтоқсан қаңтардың аралығы және жез қызған. Енді қараңыз, алтынды игеретіндер әдетте көп жағдайда қыстың күні игереді. Себебі қыстың күні мына тектоникалық қыртыстар дейді ғой, жер қыртыстары. Сол жер қыртыстарын сканерлеу жеңіл болады деп айтып жатады. Бұны алтын игерушілер айтып жүр. Енді сонда сол заманда ертеде Қазақ сол алтынның қысты игеретінін қайдан білді? Шындап келгенде ешқандай бір лабораториясы жоқ. Бір өлшем бір қазіргідей квадрокоптер мен қолындағы сканері жоқ деген секілді. А бірақ Қазақ сол алтынды игерді ғой. Әрине. Игерді. Енді қараңыз, бұл мәдениеттің озық үлгісі. Біз қазір мынау рухани жаңғыру не деген түрлі-түрлі бағдарлама бар ғой анау. Есеп үшін жүріп жатқан мемлекеттің тарапынан бөлінетін. Сондай бағдарламалардың арасында нақты ғалымдарға, тіл ұстартып жүрген мамандарға болсын, геологтарға болсын, әркім өз саласындағы осындай нәрселерді зерттеуге бір мән берілсе деп ойлаймын да. Бұл жаңа аңшылықтан басталып кеткен, тақырыптан ауытқып кетіп жатқан жайымыз ғой. Бірақ негізгі ой, өзекті ой осы. Шындап келгенде біз қазір танымды аңшылықтан осы күні ойлау мүмкін, бұрын халық терімшілік кезінде, ертеде қару-жарақтың көп аса жоқ кезінде ол азық табу үшін, күн көріс үшін айналысты. Ал осы күні неге керек деп? Қазақ үшін басқа халықтарды білмеймін, басқа халықтарда мысалға күн көріс үшін аңшылық жасау әлі де бар. Ал қазақ үшін бұл таным. Яғни бекзада өнер. Бұл танымды қазақ неге жоғалтпайды? Егер бұл танымды жоғалтса, қазақтың 4000-ға жуық сөзі жойылып кетеді. Бұл айтып отқаным жаңағы бөкей деген сөзді біз бала күнімізден естідік. Сол Әлихан, Бөкей хан. Жаңағы бөртеңіздің өзі Шыңғыс ханның шешесі. Бөртең енді ол әріге барсақ Шыңғыс ханның шешесі. Енді қазақта бозғырт дейтін сөз бар. Жаңа бөртеден бөріден шығып жатқан нәрсе ғой барлығы. Бұл бөрі деп қазақ тауда, орманды далада мекен ететін түсі, мына тастың түсінде көк жағал немесе қара сұр келетін нені қазақ бөрі деп айтады. Көк бөрі деп айтады. Сары бөрі деген сөз жоқ. Ал бірақ қасқырдың популяциясы түрі сонымен шектеліп қалды ма? Жоқ. Мына орманды аймақтар, Көкшетау, Павлодар, мынау Семей, Өскеменіңіз, Алматыңыз, Тарбағатай, бұл жақтың барлығында бөрі жетеді. Оны ерінбей барып көремін дейтін адам, мынау Көкшетауда ұлттық парк бар. Сол ұлттық паркте
iki ütür. Ja böyrü tür karasur. Kök jağal. Sodan keyin kasqır bar. Kasqır dep kazak dalanın jazıqtın jürgün aytat. Bul sarı jağal qum tüstes kelet. Bul kasqır. Bul kasqır. Endi qarasaŋşı, osı günkü xalqqa sonda böyrü men kasqır iki bölek bölek. İki iki bölek emes, bir tuxum. Tek tüstük atributuna baylanıstı. Akşulan, kökşulan degen sekildi. Ayırmaşılığı qoy. Akşulan dep adette kazak tülkü aytat qoy. Ne? Tülkü aytat. Al kökşulan dep böyrü aytat. Kökşulan dep. Mına kökşulan arlan eken deyt. Anao mına nesen maŋdayınan bastap kuyumşağın ışına deyin. Tüstü de öz baran kılan deyip ekkegene bölüdü o. Yen karanız, baran kılan deyip bölüp dur o. Sonun üçünde jana kasqırdın tüsüne qatısı, yende jılqının tüsüne qatısı, toğru şabdar deyken jılqına qatısı gana tüstü qatı o atribut. Bül jürde de dəl sonday, jana kasqır bölü degende bül əubasta tüstü qatributtun atı o da. Bunu bizge deyinge filolog qalımdardın birazı jetkizip ketti. Əsirse, enbek keltiretin bolsa, anda derek misalga kimnin Қуандык Шаңғытбаевтын әйгілі ақын. Иә, несіне қатысты? Шығармасы бар. Сонда мынадай жолдар кездеседі. Қазір тілімнің ішінде тұрғаны. Қан сүрек деген сөз кездеседі. Бұл қан сүрек. Қан сүрек. Қан сүрек деген сөз қазақтың қазіргі осы күнгі мынау цифровизацияға өркениетке ілесіп кеткен қоғамында осы сөз әлі сақталған. Қалай деңізші? Бұл сөз мына Қарағанды облысының Шет ауданы мен Қарқаралы ауданының екі ортасында ғана сақталған сөз. Басқа өңірде қансүрек деп мысалға бір қаны пезер адамға бір өте бір аяушылықты білмейтін адамға қатысты айтылмайды. Жаңағы жерде ғана қарата айтылады. Неге? Өйткен себебі қансүрек деген сөз қасқыр мен иттің екеуінің ортасынан туған будан. Солай. Енді қызықты қараңыз. Бұл жерде таратып айтатын болсақ, әдетте қазақ тазы тұқымдасты, төбет тұқымдасты қатты ажыратпайды, тек атауларына ғана мән берсеңіз. Мәселен, тазы дейді, төбет дейді. Енді тазы мен төбеттің екі ортасынан шыққан, мысалға тазының қаншығына төбеттің арланы қосылатын болса, одан түскенді қайын қаптал деп айтады. Бұны мысалы мына батыстың ақындары өздерінің шығармаларында өте көп қолданған. Қайын қаптал тазыдан да тазының жылдамдығы мен төбеттің күшін қоса сіңірген. Бірақ бұның бір жолындағы аңның барлығын алады. Бір ғана адам үшін қажетсіз қасиеті бар, ол тамақ сау. Қарны ашқан кезде бақандағы етті қағып түседі жаңа қайын қаптал. Қомағайлау екен ғой. Қомағайлау. Сондықтан аса көп қатты бір қасқырдан зәрезеп болған, зардап көрген малшы болмаса қайын қапты ұстамайды. Енді төбеттің өзінде мысалға өзіне тән дегдар мінезі бар. Жаңағыдай аса бір бейсауат адамға үрмейді. Үйге кірген адамға дыбыс білдірмегенмен үйден шыққан адам иесіз шығатын болса, егер иесі үйдің қонағын еріп шығып шығарып салмаса, ол ит абалап жібермейді оны. Неге? Оның санасында автоматты түрде менің қожайыныма бірдеңе болды деген сигнал түседі. Енді қараңыз, осындай тектілікті жойып алдық қой. Қазір төбеттен мүлдем қолызып қалдық. Ішінара бар кездесуі мүмкін таза төбеттер. Бірақ ол сирек. Енді жаңағы керісінше жағдай төбеттің қаншығына тазының арлан секіріп кететін болса, қосылып ұйып кететін болса. Одан шыққанда дүрегей дейді. Дүрегей содан ол дүрегей дейді, дүрек дейді, әртүрлі атай береді, бірақ дүрегей. Ол дүрегей алып күштің иесі болады. Бірақ дүрегей тазы секілді, қайын қаптал секілді шапшаң шалт қимылдай алмайды. Ол иә ізге түскенде ұзын сонда жүрісте төселіп жүрген кезде жаңағыдай талмай шаршамай жүріп беруі мүмкін, бірақ оның жылдамдығы бір аса бір қазақ қызығатындай емес. Енді ол жаңағы енді осы қызығы дүрегей мен қайын қапталдың екі ортасынан көпек туады. Түрік тілді халықтардың ішінде мына біздің түркілерде әзірбайжанда түркілерде қаңғал деп атап жүр төбеттерін. Солардың өзі көпек дейді. Ол шынында да көпек. Көпектің көбісі қарауыз келеді. Басы ерекше, енді қазіргі салыстырмалы түрде елестететін болсақ, бір кішігірім шайнек бар ғой. Кішігірім емес, енді 3 литр, 4 литрлік шайнекпен басы шамаласып болады. Ол жағы қарулы болады, әлді болады. Ол анау мынау шөптелген атарбаны сүйреп кеткен жағдайлар болған. Ойпыр-ай. Кездесіп сындырып кеткен
аңға ұмтылған кезде адам болды екен ғой, өте қармал екен. Өте қармал. Енді қазір интернет желісінде бар ғой, әдетте тракторды жегіп сүйретіп көрсетіп жүрген сол көпектерге. Ой Алла. Бұл көпектің енді бір аңғалдығы бар. Қалай дейсіз ғой? Әдетте өзіне лайықты ит тұқымдасына қаншық кездеспесе бұл дала кезіп кетеді. Жалғыз өзі. Жалғыз өзі. Өткені жалғыз өзінің топқасқырға шама шететін біледі. Аштан өлмейді. Сосын оны мұны сүйекқа жаса да, неге сүйекқа жаса да деп айтып отырмын. Көпектің жағының қарулылығы сондай, менде бар біреу тұр. Бойы метрге жақын. Биіктігі адамның белі барынан келеді. Әжептеуір үлкен екен ғой. Жағы қурақ болған ағын боп кәдімгі қурақ болған сүйекті ұмтап жібереді. Күл қылып жібереді. Сондықтан ол далада кездескен арқардың бас сүйегі ме, ол мүйіз бе қарамайды. Талға жауып кете береді. Содан енді бөріге кездессе, бөрінің де енді арланын алуға тырысады, әдетте аңшылар. Арланын алғаннан кейін қалғаны құртқасы бөлтіріктерін алып тығылып қалады. Адам көзіне таса жерге барып мекен етеді, ертіп кетеді көп жағдайда. Сондықтан аңшылар әдетте арланын алуға тырысады. Не болмаса бөлтірігін алып жаңағыдай. Онда да бір бөлтірікті тірсектен қиып жаралап қайтып қоя берсең үйіріне. Ол қайтып кеп малға шаппайды ғой енді қасқырдың несінде. Сол танымды меңгеріп алған ғой қазақ. Даладағы көзімен күнделікті көріп отырған, қоңыз отырған жаңағы бөрінің толық психологиясын меңгеріп алған. Енді анау қасқыр да сондай. Бұл да қазақтың қолындағы тазының төбеттің психологиясын толық меңгеріп алған. Яғни жаңағы көпек далаға кезіп кеткен кезде соқталып кетеді ғой. Сонда арланнан айырылып қалған қаншық сол көпекті сая қылады. Паналайды кәдімгідей. Бұл біздің табиғатымызда бар және жырда, аңызда, дастанда. Бұл екеуінің арасынан пайда болмай ма? Енді жаңа қаншырыққа келе жатырмыз ғой. Со ма? Қараңыз. Бұл екеуінің ортасынан жаңа көпектің аңғалдығы сондай. Бұл өзінің қасқырмен шағылсады. Шағылса береді. Енді тазы да төбетте шағылса береді ғой. Әдетте жүректі болса, әлді болса өз өзін. Ал енді мынау көпектің әлділігі сондай қасқырдың арланынан әлді ғой. Бүктеп түссек. Қасқырдың арланы. Шынайы төселген аяқ қолы сол көпек болатын болса, қасқырдың арланы бүктеп тастайды ғой. Ойпырай. Бүктеп тастайды. Ал сондай бүктеп тастаған табиғатта жалпы инстинкт, тірі қалу инстинкті ғой. Яғни әлдісі қорғайды деген. Сосын бұл енді ит екенін біліп тұр ғой құртқа. Әрине. Бірақ бөлтіріктерін өсіру керек. Жемтік табу керек, ауыздандыру керек. Сонымен екеуімен беймезгіл уақытта шағылысады. Бөрсырғақтың кезінде ғана қасқыр әдетте ұйығады. Yeah. Ал бірақ итпен жағылысатын болса, жаңағыдай мәжбүрлік болатын болса құртқа да, сол беймезгіл уақытта шағылысады. Анау көпек бірақ одан күшіктемейді. Бөлтірік таратпайды. Беймезгіл уақытта бір қосылып алады да, өзіне тартып алды, содан кейін не істеді? Жаңағыны өзіне ол сосын көпек қасқырдың қасында жүріп қасқырдың толық психологиясын мінезін өзіне сіңіріп алғаннан кейін ол малды да адамды да түйенге басқанда жолында қыра береді. Өседі жаңағы бөлтіріктер басқа арланнан қалған бөлтіріктер бар емес пе? Солар өскеннен кейін немесе ана өзінің күшіктері өссін мейлі жаңағы бөкей жасына жетеді ғой бір жастан 8 ай асқан кезге. Олар үш аймен есептеледі ме? Жасын нешемен есептеледі? Жылмен есептейді. Үш аймен есептеген деген енді кейіннен шыққан аңды көрмеген қаңқусыз. Жалпы табиғат танымайтын адамның сөзі ол. Толық қазақ үйін толтырды деп айтады бір жылға толған кезде. Сол үйін толтырған уақыттан бастап анау арландар саяқ шыға бастайды. Көп көпектен бөлек шығып. Сөйтіп бұл көпектен жаңағы өзінің шыққан ұрпағы бар емес пе енді? Қансүректер. Сол қансүрегі бар, құртқа бар. Бәрі жабылып. Келесі жылы бөрісырғақтың уақытысында басқарылан бәрібір не істейді ғой. Сол кезде жабылып кеп жаңағы көпекті далдан шығарып өлтіріп тастайды. Көпек құрбан деші. Көпек құрбан. Енді мына қызығы бізде мақал бар ғой. Олай көш жерде сөзіңізді бөлейін. Дұрыс айтып отырсыз. Жаңа кез келген ұғыммен бірге өзі біздің сөз таным өріліп тұрады ғой. Мысалы жылқымен бірге айтып жатамыз, шоқтығы биік ақын, шоқтығы биік жазушы, немесе кез келген бір шешен сөйлеген адамды бауырын жазып сөйлейді. Бәрібір де бұл жылқыға қатысты. Иә.
дәл осыған секілді асықтың өзі мысалы. Бүк түсіп жатып алып дейді. Немесе қарштып қағу. Иә. Қарштып қақты деген. Бұл асықтың өзі біршама сөз ұстап тұр. Дәл осы секілді міне аңшылыққа қатысты сөз. Жаңа бір шығын шығардыңыз да бүйтіп болдыңыз. Қаншалықты осы аңшылықпен бірге жаңа айтып отырсыз? Қаншалық сөз ұстап тұр? Мысалы менің бүгінде төбеттің екі түрі, тазының екі түрі деп жаңағы не деуші еді? Жарғақ құлақ, шашақ құлақ. Шашақ құлақ деп. Енді қазақта айтып отырған жарғақ құлақ жастыққа тимейді деген бар. Ит. Иә. Осыға байланысты сот, осы міне итке қатысты, аңшылыққа қатысты біздің байланып тұрған сөзіміз. Аңдадың ба? Енді жаңағы айтып отырған, жаңа шоқтығы дегеннен шығып жатыр ғой. Иә. Әдетте жылқы танымында жылқының жауырыны мен мойын омыртқасының қосылған жерін шоқтығы дейді, шоқтығы биік дейді. Шоқтығы биік болған малдың жүрісі де жайлы, енді алдартып бірдей болатын болса, өрге де еңіске де бірдей жабатын жылқы. Енді қазақы атқа мінген тақымы бір рет тоқымға тиген жел қаққан баланың барлығы білетін сөз. Біледі. Бірақ енді әдетте осы күн бүкіл журналист қауым қолданады. Бүкіл журналист емес, қарапайым қазақтың екінің бірінің аузында бар сөз бар, ерсі деген. Ерсі қылық. Ерсі қылық дейді. А оның несі ерсі? Енді қараңыз. Жаңағы тура сол жылқының шоқтығы мойны ұмытқы мен жауырының бекіген жер. Иә? Иә. Тазы да соны ерсі дейді. Ондай жер бар екен ғой да. Ерсі дейді. Артқы мысалға мынау екі жамбастың ұршығы бар емес пе? Иә. Соны шығып тұрған жер сербек дейді. Себік? Сербек. Сербек. Сербегі сербегіне қара дейді. Енді қараңыз. А бұны естімеппін мен сербек. Жаңағы ерсі деген сөзді неге айтады? Әдетте аттылы адам келе жатқанда енді көздегі қарақты аңшып бірден сынап өтеді ғой. Ә мына тазының мүшесі тәуір екен, жүгіреді екен деп. Ал енді кейбіреулер мен небір байшыкештер болған ғой. Қарапайым ит танымайтын болған. Солар да мысалға керемет бір алапат таз ұстады деген сөз емес. Жаңа біреуден барып бір құмартып тұрған бір жүгіртіп тұрған құмарланнан барып күшік сұрайды. Ә аратта бір жаман күшікті бере салады мә деп. Байшыкешке не оған сән деп. Не? Ұстап отырса болды. Енді ол анық мынау танымы тұтас толық кемелденген байды айтып отырған жоқпын. Байшыкешті айтып отырмын. Дұрыс айтасыз. Сондай байшыкештердің санасы жұлым жұлым. Иә. Байшыкештердің санасында жаңа көз алдында тазы ма, бәлем деген жаңа ат шыққан тазының күшігі ме бітті. Содан алыстан қарап жаңа ой менің тазым керемет деген кезде ерсі көрініп тұр ғой дейді. Ерсі көрініп тұрған деген сөз сербегінен ерсі биік тазы ешқашан жүгірмейді. Тазы деген жүгіретін аң ғой енді. Бұл қоян жон болу керек. Яғни артқы жамбасы, жамбасының ұршығы сербегі жаңа ерсінен жоғары болса, кемінде бір төрт елі алыстан қараған кезде көз қарасы бүйтіп ойлап барып, мойнымқа биіктеп кетсе, сонда соны айтады, ай мынау ерсі көрініп тұр деп. Бұл да аңшылық танымның бір сөз. Бір біздің санамыздан жойылып кеткен бір сөз. Енді кербез дегенді осы күн мүлде қате қолданып жүрміз. Кербез бізде көбінде қызға қатысты. Енді қызға қатысты. Әдетте қандай қызға қатысты айтады? Керіліп, созылып, жүріп болмайтын қызға қатысты айтады ғой. Иә? Олай да емес, бізде сұлулықтың бір несі. Енді сұлулықтың символы деп сипаттағанда нақты түсіндірме сөздікке қарасаңыз, жаңа баяғын ерініп басатын бір. Баяғы қозғалатын сондай бір кірпия, тәкаппір қыздарға қатысты суреттелетін сөз. А шындығында кербез деген тазының жүрісі. Мынау аңға мысық табандап жүреді әдетте. Иә? Баспалап. Баспалап. Енді анау аңға ізгескен кезде жосып жүреді. Сол баспалап жүрген мен жосып жүргеннің ортасында бүлкек жүрісі бар ғой. Енді бүлкектен кейін аңның иісін ала берген кезде ана жерге бір тоқтап, мына жерге бір тоқтап тазы иіс алып жүрген жүрісті, кезекші алып жүрген жүрісті. Соны кербез жүріс дейді. Ал енді осыны осы күні біз біліп жатырмыз ба? Айырылып қалдық қой. Біз осындай сөз танымынан айырылып қалған қоғамбыз қазіргі. Содан кейін бізде қайдан руханият болады? Қайдан өркениет болады? Өркениет болу үшін біз өзіміздің сөз танымымызды, тілдік жадымызда, кодымызды, ақпараттық анықтап алмайынша, ол біз ешқандай өркениетке жете алмаймыз. Жапон халқы әлі күнге дейін өздерінің мысалға экономикасына 60% шығын болса да, бұлар неге де? Күршеге. Күршеге. Неге? Өйткені сөзінің 99.9% күріш өндірісімен байланысты. Енді қазір сыр бойының қазағынан мысалға күріш өндірісін алып тасташ. Бір 100 жылдың айналасында күріш егіп қазір күріш танымына қатысты сөздің барлығы жадына сіңді. Иә? Бірақ енді ол жерден сол күріш өндіру саласын алып тастасаңыз не істейді? Таным жоғала ма?
Жоғалады. Енді біздің жаңа айтып отқан жылқы танымы, мынау құсбегілік танымдағы, аңшылық танымдағы, саятшылық танымдағы сөздердің барлығы қазіргі екінің бірінің қолданысында жүргенмен, аузында жүргенмен, өңін айналдырып басқа мағынада беріп кеткенмен. Бірақ оның ешқандай мағынасы жоқ қой. Мағынасымыз аша алмай жатырмыз. Неге? Өткен себебі өзіміз секілді, сіз секілді, біз секілді тіл тұтқан мамандар осыған бейжай қараймыз. Бұрынғы сал серілердің заманын алайық. Ілгердегі батырлардың кезеңіне барайық мейлі. Олардың әрқайсының астында аттың дәуірі, тоғырында құстың дәуірі, соңында иттің дәуірі болды ма? Енді қазақ төбетті емес, тазыны ғана қазынаға жатқызды. İt emes jeti qazını. Uşkur tazı. Ya. Uşkur tazı, yani kumay tazını. Bu da kumay degenin sözünün özüne de qatısı. Bir qızıq derek ayta keteyim. Adette kumay degen sözde qusqa da qatısı aytadı ba. Kumay negizi jırdağı, dastandağı mına örnektelgen öleñ formasına qarasañız, äsiresе mına sır boyındağı jırşılıqtıñ, batıstağı, Maңғыстау öñiriñdegi jırşılıqtıñ negizinde jırdağı sipatlalğan kumayğa qarasañız oqıs emes. Ol ең жүйрігін қайсы әлемде? Не шығар? Ана қатты жүгіретін атты немене де? Тигір деп жүретін. Жоқ, немен айтайық? Мынау энциклопедиялық атауымен атайық, гепард. Гепард деп. Иә? Леопардты қазақ қабылан дейді. Қабылан дейді. Ал оның қарасын бабыр дейді. Бабыр дейді ме? Бабыр дейді. Енді қараңыз, біздің бабыр біз кім? Түркіден шыққан. Бабамыз. Иә. Әлемді билеген. Иә. Жарты әлемді билеген бабыр ғой енді. Ал сөйткен бабамыздың атын біз қазір білмей жатамыз ғой. Бабыр жаңа қабыланның, қара қабыланның атауы. Қара қабылан деген сөз жоқ қазақта болмаған. Қабылан дейді болды. Қабылан деген тең біл. Ал бабыр жаңағы пантерасы. Енді құмай сол неден гепардты қазақ құмай деп айтады. Енді біз сөз тере беретін болсақ, тақырыптан алып кетіп, мысалға қарапайым мына арангутанг бар ғой, маймыл. Иә. Соны қазақ дарбаң дейді. Дарбаң-дарбаң етіп дейді ғой. Дарбаңдамай тиіше тұр дейді болмаса. Енді қараңыз, ертегі оны міндетті түрде қазақ көруі, көрмеуі міндетті емес. Себебі Шорабатыр ертегісіне қарайтын болсаңыз, бәрін атау берді ғой. Қараңыз, Шорабатыр ертегісіне қарайтын болсаңыз, мынау ана қолға түсіп қалып кейіннен батпақтан сылақ жап, қиялай шабыңдар дейтін Шорабатырдың несі бар ғой, сенде соғысқа тоймайды екенсің дейтін. Ерлік, он екерлігінің соны 6-шы ма 5-шісін ұмытып қалдым. Сонда айтып отқан батпағы Серенгети жазығындағы кәдімгі Масай Мара өзенінің табанындағы кәдімгі цементный батпақ. Сол анау қара нәсілділермен жаңағы сол заманда соғысып жүр, бұлардың әлсіз жері табан екен деп шеңгелді тұтас далаға жайып тастап тікенекті. Соның үстіне жалаң аяқ өткізеді ғой. Жүгірткен кезде өздерінің найзаларын өздері асылып қалған кезде қылыштың жанымен қиялай ғана бүйтіп соғып батпақты түсіріп содан кейін шаба беріңдер деген бұйрық беретін кім Шорабатыр? А сонда ол африканы қайдан көрді? Егер дәл қазіргі адамдардың түсінігімен ойлайтын болсақ, тек осы танымда ғана, осы далада ғана мекен етті деген жоқ, ол қателік. Әлбетте. Әр нәрсенің өзінің мысалға мекеніне сәйкес атауы бар ғой енді. Әлбетте. Оның сөздегі кәдімгі материалдық мәдениет ретінің үлгісіндегі формасы бар ғой. Осы формадан біз жаңылып қалдық қой. Зіңгіттей деп айтамыз қазір. Иә? Зіңгіт дегеннің мысалы динозавр екенін ешкім білмейді. Ешкім білмейді емес, Құдай сақтасын, енді үйтіп асылға айтпай ақ қояйын. Көп адамның санасынан, бірақ дәл осы әңгімені жеткізетін бізде не? Пілауыр ма, зілауыр ма, мысалы зіліңіз мамонт деген. Иә, пілауыр ма, зілауыр ма дейді. Енді қараңыз. Оны кейінгі мына не қызауыр ма, тұзауыр ма деп ана мақалдың толық нұсқасын білмегеннен кейін солай өзгертіп алып жүр. Әйтпесе қыз бен сөздің салмағын салыстыратын да ештеңе жоқ ол жерде. Логика да жоқ. Әрине. Енді қараңыз. Жаңа зіңгітке қатысты бізге ақпарат дерек беретін бағана аңыз әпсанада не бар дедіңіз ғой. Қазақта зәйтүн қарлығаштың ерлігі дейтін ертегі бар. Керемет ертегі. Сосын маңмаңгер. Неме? Маңмаңгер. Бозынгер. Бозынген. Осы ертегілердің барлығында зіңгіт атауы аталады. Түсіндірме беріледі және. Зіңгітке. Зіңгітке. Зіңгіттей жігіт екен деп. Оны жұрт айдаһар деп. Айдаһарымыз дракон. Қытайдың танымындағы айдаһар. Қараңыз. Жеті басы бар. Жеті басы бар. Енді батыстың танымындағы жаңағы динозаврымызда біз осы күнгі кітаптардың барлығында не деп тұр? Динозаврлар дәуірі, тіпті біз динозаврлар эрасы деген тарихи 6-шы ғасырдың ба 7-шы ғасырдың ба тарихында осындай кезең бар. Ал соны не зіңгіт дәуірі десек, қазақтың аузына түсіп қаламыз. Әрине. Міне біздің жаңағы өркениеттен, руханияттан жұрдай тыр жалаңаш болып отырған сыйқымыз осы.
Жана сиз айтып отурсуз, жылкы таанымы деп отурсуз. Жарайт, жылкы таанымына катышты эн мен көп аса акпарат берип убакыт алмай коёюн. Бул эн негизги такырып саячылыкка катышты го. Адетте казакта эмнеңдер бир кыршаңкы экен дейтин сөз бар. Кыршаңкы деген кадимди тилин тистеп сүйлөйт. Негизги жетип турган акпарат дурус. Бирок бул жылкынын ауруу кадимгидей. Дерти. Кыршаңкы ауруу. Кыршаңкы. Ал эми караңыз. Сахау, жакау дейтин, жаңгаа дейтин жылкы да индеттин түрү бар, таңдайына чыгат. Таңдайына көдө кирип кетет. Содон анын жылкы деген кис каймайды го энди. Шу сап турып анан жаңгаага тикен чыгарам дейт да тилин кери карай кайра берет, кайра берет, тикенди кадап тастайт. Тилдин астына таңдайга сүйтөт да ал сахау болот. Сахау болот. Эриңдейт го. Эриң дегенден кийин ал 3-4 күндөн кийин кеңсирктин баарлыгын кибилейт жаңгаа эриң. Сол кеңсиркте баарлыгын кибилеген кезде тилин сыртына чыгат, тилин тистеп турат жылкы. Энди сол кезеңде казак кыршаңкы дейт. Кыршаңкы дейт. Кыршаңкыны эмдөө үчүн мисалы тумса дейт го казак. Тумса дегенде табигат деп жүрүп жүрөт жыттар. Тумса деген табигат эмес, мында кудуктан навага куйган суу бар эмеспи? Сонун жел жагынан келген самалды адетте самал желдин өзүнө казак атып деп тастаган, кери мисалы самал жаңагы эле деген секилди. Энди туура сол секилди тумса дегенде желдин атагы го. Жаңагы навага астауга кудуктан куйулган сууга 20-30 сантиметр жылкыны жетпейтиндей байлап коет желге каршы беттен. Анадан жеткен тумса жел менен. Энди таңгы чыктын мезгили го энди. Сону менен тынстайды, жаңагы эриңдин баарлыгын эстейт, агып түшөт. Эмдүү тасылып энди осы. Бунун баарлыгы осы күнгү журналисттердин айтып жүргөн Сибир жарасы дейтин аурудун жылкыда кездесетин формасынын даму динамикасы гана. Энди караңыз, ал кыршаңкыдан эмделмеди ме? Кыршаңкыдан эмделмейтин болсо, бул не болоду? Түйнөк болот. Түйүн болуп сыртка карай чыга баштайт. Сосын ал түйнөк дейт казак. Түйнөк тигир деп айтып жатат го. Энди караңыз, түйнөк келгир деп айтып жатат. Айтып жатат. Энди сол түйнөк болот. Түйнөктөн жарылады го ал. Жарылган кезде иштен чыккан сөл бар эмес пе? Канды сөл. Сол жанындагы башка терге, сау терге тамган кезде ал кайтадан ишке күйдүрүп түшөт. Сону казак күйдүргү дейт. Үй күйдүргү экенсиң дейт. Шешелерибиз катты бир ашууланган кезде гана айтатын сөз эди ал. Таза жылкыга катышты экен го. Энди караңыз, осы таанымдан неге казак ажырап калды? Колунан мал үзүлдү себеби. Мал үзүлгөндөн кийин мал менен бирге сөз кетти. Сөз кетти. Тааным кетти. Тааным кетти. Яны туташ бир ойлоо жүйөсүнөн биз нестеп ажырап калдык. Адетте мынау энди салыштыратын нерсе эмес, бирок сөз оройунда айта кетейин. Мас адамдардын мына аракты көп ичетин адамдардын мый курулушун зерттеген кезде эртегиртик тарам-тарам жаңагыдай нелер болот го, ойуктар болот го. Кадимге неге МРТ-ге түшүргөн кезде биздин казактын казыр денеси де мыйы да тап ушундай деңгээлге келди. Неге? Өткөн себеби мынау батыстык өркөнөт, жахандык өркөнөт деген осындай каптаган калың бир глобализациянын ичинде жүрүп өзүбүздү өзүбүз жоголтуп кеттик. Бирок бул куруп бара жатырбыз деген сөз эмес. Ол сөз курмайт. Жага карасаңчы, кыршаңкы деген сөз тилин тистеп шаап сүйлөйтүн адамга катышты. Өңүн айналдырып болсо да сөздүн ички формасын сактап колдонсо калып койду го. Калып койду. Жаңагы айтып аткан бөртөңүз тилдик таанымда калып койду ма? Калып койду. Осылай биз тилдик таанымдан ажырамаган калпыз. Маркум Аксөлөй Сейдинбек агабыз айтат, мен сол кишинин мына казактын алыша тарыхы дейтин китабынын редактору болдум, билет чыгарсы. Сонда ол киши менен көп пикирлештик, көп дидарлаштык. Типти дабылдашатынбыз отуруп. Ага мынабыңыз калай деп. Энди биздин таанымыбызга, санабызга сыймайтын нерселерди айтатын да ол киши. Сосын айтам, ага мынау калай деген кезде, ә деп деп жай акырын акырын кеселип өзүнүн ретине түшүндүрүп бериңиз. Солай экен го дейтинбиз. Содан күлөтүн. Ай сен мени менен тагы дабылдашып отурсуң, шокалак эртең тагы солай экен деп отурасың го деп. Мине ол кишинин сол казактын ауызша тарыхы деп айтып кеткен, айдар тагып берип кеткен дүйнөсү дурус негизи. Биздин тарыхый таанымыбыз ауыздан ауызга ауызша жеткен. Энди казыр бөрү сургак деген сөздү осы күнгө биздин балдарыбыз, сиз бен биздин калада өстү го алар. Албетте. Иә, алар күндөлүктү биз уксап аттын жалын тартып минип жүргөн жок. Солай эмеспи? Әрине. Кус ушурып колунан тазертип жүргөн жок. Соларга эмди келип бөрү сургак деген не деген сурак койсоңуз, не дейт ал? Әрине. Иштиги деген. Әке басымды катырмашы дейт.
Одан маған анау жаңа YouTube-да Naruto-ны айтсаш дейді. Мысалыға да енді қарапайым. Біз баламыздың тәрбиесіне әдетте мемлекет жауапты, идеология жауапты, басқа жауапты жоқ. Баламыздың тәрбиесіне, тікелей ұрпақтың тәрбиесіне әркім өзіміз өзімізге ғана жауаптымыз. Неге? Осындай сөздің әрқайсының мағынасын білсек, білмесек білуге ұмтылып, соның түбірін тауып, әкеп өзіңнің отбасыңа таныстырып отырсаң, соның үлкен білім. Біз осындай нәрседен ажырап қалдық та қазір. Аңырап бірден әлем желге кіріп кетіп қана отырамыз. Осы жерде бір сұрақ қояйын. Мынау енді жылқы тануда ең бір жоталы адамның бірі бұл Қажытай Ілиясов қой. Қажытай Ілиясовтың жылқы көрсем жылағым келеді деген сұхбаты бар. Жалпы жылқы туралы көп жазды. Сонда бұл енді не нәрсенің қасы бар, жоғарғысы. Қас жүйрігі бар, қас сұлуы бар. Соның ең жоғарғы жылқының 26 ма, менің енді қателеспесем 26 сипаты, нышаны бірдей келгенде соны қас деп айтамыз дейді. Әтпесе әдетте бір 6-7 ақ белгісімен ғана жүйрік бола береді дейді. Топ тоза береді дейді. Сонда айтады, мысалы енді дәл қазіргі сәтте мезгілді болжау үшін, мысалы осы жазды, алда келе жатқан қысты болжау үшін 24 амалды нақты біліп өтеді ғой енді. Иә. Сол амалдың бәрін қарап өткенде барып, соның өн бойының бәрін қарап өткенде барып, қыстың қалай болмағын, жаздың қалай болмағын болжай аламыз дейді. Бәрін қарайды ғой енді сол секілді. Мен қойғым өткен сұрағы осы секілді дәл мына тазының, я болмаса төбеттің бір қас белгілер бар ма? Мысалы, мынау міне қас. Мынандай болу, аузы мынандай болса, құлағы мынандай болса, тұрпаты мынандай болса, бұны біз қас деп атаймыз деген секілді. Енді бұл көп селекцияға түсу арқылы қалай болғанда бұларды енді мутация демей қояйық, бір ұшырады ғой белгілі бір. Өзгерістерге түсті ғой, трансформацияға түсіп жатыр ғой қалай болғанда да. Сол негізгі бір қасық бар ма осылардың бір? Жоқ, қас дегеннен шығады. Қас деген сөзді өте жақсы айтып отырсыз. Бұл енді өзім қолөнермен айналысқан. Иә. Адам ретінде, енді мен шебермін демеймін, Құдай сақтасын. Бірақ енді біз көрген әкелеріміз, ақсақалдар шебер болды. Солардан үзіп жылып қасында жүріп, бір жерін шегелеп жүріп, көзіміз көріп қалған, жадымызға тиіп қалған нәрселермен ғана осы күн жұрт енді асыра сілтеп қолөнер жебе жасыз айтқанда этнограф дегендей сондай қылып айтып жүр ғой. Шындығында олай емес енді. Бірақ қас деген нәрсе не? Әдетте ердің қасы және кірсені. Қас сұлу, қас жүйрік деп айтып отыр ғой қазақ. Сондағы ердің ең сұлулығының барлығын мейлі оны алтынмен аптап күмістен күптеп қой, ердің қасы жоқ болсыншы. Әрине. Не болады? Сықпыты болмайды ол. Сықпыты болмайды, ә? Неге? Өйткен себебі қасы жоқ. Қас. Енді адамның. Адамда солай ғой. Қасын алып тастасаңыз не болады? Адам қорқарлық бір нәрсе болады. Адам қорқарлық құбыжыққа айнала ма? Айналады. Бұл қас деген сөз нақ мына сұлулықтың болсын, жүйріктіктің болсын ең негізгі бір эталонын анықтап тұрған нәрсе. Анықтап тұрған сөз бұл. Жаңа жақсы айттыңыз. Бұл сөзге әлі де ораламыз Алла жаса. Бұл қас жаңа ердің қасынан шығып отқан дүние. Ердің қасын алып тастаған жағдайда ол ердің қасынса тиянақты болмайды ғой. Ол ештеңеге жарамайды. Ұстағанда, шап беріп ұстағанда қолыңнан суып шығып кетеді деген секілді. Керсені мейлі оюмен өрнектеп, алтынмен аптап, жаңа күміспен күптеп таста, тебінгісінің өзін алтыннан салып таста, бірақ ол қасы болмаса, әрине, әрине. Ол ердің енді ешқандай мағынасы жоқ. Енді тура сол секілді жаңа сіз айттыңыз, шашақ құлақ, жарғақ құлақ тазы дедіңіз. Шашақ құлақ тазының да, жарғақ құлақ тазының да екеуінде сипаты бірдей. Әдетте қазақ айтады, шашақ алар алмас, жарғақ жанын қоймас дейді. Сосын түстік атрибутқа қатысты, жаңа қас деген сөзге қатысты келейік. Ақ тазының алғанынан қара тазының шалғаны қызық дейді қазаққа. Түске қатысты. Түске қатысты. Енді тура осы нәрсеге қатысты таз ұстап жүрген жігіттер біледі. Әдетте ақ тазы озып кеткен секілді, ақ түстес тазылар бар ғой, шағыл. Сондайлар озып барып, не жетіп барып жанына жылып түседі ғой. Иә, енді шалатыны ілуде шалу кез. Қара тазының көбісі шалғыш және қаққыш келеді. Бұл мен айтқан сөз емес. Бабамыздың сөзінің дәлелі. Анықтамасы. Анықтамасы. Енді қараңыз.
Kazak etat tazı deyip. Boyu jetken alat, kayrat jetken çalat deyip. Boyu jetken aladı deydi, kayrat jetken çalat deyip. Yani bu boyunda tazının eşkanda şektiği yok deyip söz. Boyu büyük bulsa, mesela kaskır men bir deyip olsa, onu kuup jetedi. Abırak, kayratının jete jetpeytin ajerinde jüreği koy jetin. Kayratı jetkenin gana çalat. Az ulanga katıstı aytıp otur. Yendi, jana özüñiz aytıp otkanday, tazının adette şılkının sırtkı bitimimen asa katta ayırmaçılığı jok. Tazıda da, jılkıda da ortak parametre var. Ol beli kısa bolu kerek. Jürk bolu üşin. Jürk bolu üşin, şıdamdı bolu üşin, beli talmay, uzak, uzun sonlar jürskü şıdap beri üşin, beli kısa bolu kerek. Attın da ittin de. Kakpa. Kakpan bel, muz bel. Degen, bul endi mana bel men kabırganın bitip sübenin bastalar jeri bar emes pe? Sonu men jağa serbektetip koy. Soğan deyinge aralıktın. Kakpan bel, jarty doğa. Ya? Muz bel, toluk doğa. Muz bel. Sonda bul niye bawırın jazgan kezde, arşındap jügürgen kezde жаңа аршындап деген сөзге қатысты тоқталақшы бір өз. Ол әнде де айтылады мысалы. Өлеңде мен айтайын аршындатып деп. Енді сөз қуып кеттік қой. Қозғалыстар ғой. Қозғалыс болғанда нақты қазының 4 аяғы жерге тимейін деп бауырын жазып жүгіргендегі соны аршындап жүр. Қолтығы кең жазылып сөгілген уақыт. Енді әдетте сыртқы параметріне жаңа ерсін айтып өттік. Сосын тазының артқы тірсегі серпін береді ғой. Мейлінше қысқа болған дұрыс, асық жіліктің ұзын болған жақсы. Бұл көп жағдайда жүйріктігіне өте жақсы әсер етеді. Сосын мына бақайлары сүйір боп, қоян бақай боп біркелкі жатқан жақсы. Мысық бақай тазыларды әдетте қазақ ұнатпаған. Таутасқа бір қысқа қашықтықта бір 5-10 метр қашықтықта бүйтіп шығалып отыратын жерлер болмаса, оның өзінде де ол мысық бақай тазылардың мына бақай былай тұрғаннан кейін табан тез талады. Қара табан жақ айтып отыр ғой қазақ қара табан деп. Қара табан деген сол. Енді мына 4-5 жасар балалар не дейді? Е, мыналар қара табан болып қапты ғой дейді. Яғни еркін жүгіріп әбден табаны сол не істегеннен ойылған тілінгеніне қарамастан жүгіретін балалар ғой. Жақ тазыларда да тура осындай қара табан, ол табан тиіп қалғанда сол қара табан деп айтады. Сосын мынау қолтық шынтақпен қолтықтың арасы ол жылқыда да тазыда да кең болған жақсы. Әдетте тазыға бұрын қарсыда өлшеп жататын мына көкірек кеуде қуысымен кеуде қуысымен ана шынтақтың екі ортасына бір қарсы еркін сыйса жай тұрғанда бүйтіп көтті алға қарай созғанда бұл тазының жүйріктігін ерекше жүйріктігін көрсетеді. Содан кейін мына бас сүйегіне жақ бітіміне қатысты да тазылардың түрін қазақ бөледі. Бұл жаңағы құлын тұмсық дейді немесе құлын бас деп айтады. Басы бітеу кесек ұзын сом бұл жаңағы жақтың қарулығы. Одан кейін қасқыр шеке деп айтады. Қасқыр шеке қаққан ауыз. Сол көз көп нәрсе шешеді. Көз міндетті түрде қаршыға көз болу керек. Қыран көз дейді қазақ. Астан шолады ғой. Қыран көз жылан көз деп бөледі ғой. Жылан көз деп мөлейген көзі қойдың көзі секілді қоңыр тазыларды айтады. Қазақ жылан көз деп. Ал енді жыланның ішінде де жыланы бар ғой енді. Кобра көз деген жоқ. Жалпы жыланның қай несі болсын, мейлі ол қараша кішірек келеді, өз көзі шүңірек келеді, ішке қарай шүңірейіп тұрады. Ал қыран көзі көз деген шатынап сыртқа шығып кететіндей болып сөйтіп тұрады. Сап сары болғанда да мына қаршығаның бидайығы бар ғой. Шегірлеу бола ма көзі? Жоқ, шегір емес. Шегір деген ол көздің ақауы ғой. Көк емес. Бөлтірік қасқырдың көзі, бөлтіріктің көзі қандай болады? Тура сондай болады. Сұрғыш екен ғой. Кіші күнде бөлтіріктің көзі секілді шыныдай болып, көктің көк болып тұрған тазы. Сондай көзді берген Алла Тағала ол кішікке. Ол өскенде оны жаңағыдай атақсыз қалдырмайды. Неге? Өткен себебі оған қайраты да, жүрегі де, рухы да бәрі соның ішінде де. Қасқырдың көзімен, қасқырлардың тазы, қасқырдың көзіндей болу керек көзі. Бұл енді талай жылдардан бері тәжірибеде сыналған нәрсе. Әдетте бала күнімізден күшік таңдаған кезде сол тазылардың көзіне қараймыз. Кейде ұяда 10 күшік жатқан кезде керемет түскен күшіктердің ішінен күшік алмай кеткен кездер болған. Неге? Өйткені себебі көз жанары ұнамайды. Көз жанары мөлейіп жылан көздеп сығырайып тұрады, ішіне шүңірейіп.
Ал шүмүрүйгөн деген сөздө бул көздүн ишке кирип аркада кирип кирип кеткен ауру бузда тазда кездешет, жылкыда кездешпейт. Көз шүмүрүйүп калды деп адамда да кичине этинен арылганда айтып жатат го. Эми адамдын эти кашкан кезде гана айтылат. Ал тазы эти кашпайак көз шүмүрүк болуп кетет. Шүмүрүк көз дейт. Эми ар бир дөсө шапраш деген сөздүн өзү дейт мисалга тазга катышты айтылатын. Бул ру эмеспи? Ау. Бул ру го шапраш деген. Жок, сөздү айтып отурмун. Шапраш деген сөздү айтып отурмун. Шап мына Kaskırdın betinde adette bir koldan japsırıp koygan şekilde bir kep var mı? Maska. Ben miydi ki? Kaskırdın kaskası buladı o. Ye. Közünün üstünde bulay jağaldan kayırılıp bitken kabak buladı. Ye. Ye. Sonu sondaydı. Toluk bitken de kazak kep deyip. Kepin giydi degen söz. Bunu jahımdıl artık baybağam da. Jiye itip jür. Biz ana maska деген сөзді кеп деген сөзбен ауыстырсақ негізі дұрыс болады. Мысалға керейдің кебін киді, жаңағы тараншының кебін киді деді. Неше түрлі кебін киді деген сөз бар. Енді соны кеп деп айтады да, ал енді бір көзінде ғана кездессе сол. Мынау пираттардың көздері болған пайда болды. Сонда бір көзінде қарасы немесе сары, қызыл әртүрлі дақ түседі ғой енді. Ит болғаннан алағыла түсе береді ғой. Сонда айт қазақша апраш дейді. Бұл жаңағы İt tuğumdasta kezdesetin sözdüngdür. Yeni janağa aytıp otqan, siz aytıp otqan ol jan basına tazılardın ortak parametrine ben biz birden birge birden birge jan sözdü tausa almay jatırmız ba? Erine erine. Endi onu körmen dürüst tüsünür. Erine erine. Jana ortak parametreler bul jan basına iki serbekke bir alaqan erkin sıygan dürüst. Jürik tazmın. Sosun tirsegi meylinçe iyilip jerge jaqındaw. Mat jinişik bar qoy. Соң қысқа болған дұрыс. Асық жіліктің ұзын болған дұрыс. Сосын ол асық жіліктің ұзын болғанына сәйкес ол арты биік, алды жатаған қоян жүн тазы болады ғой. Сосын жа бақайларына қатысты айттық. Одан бөлек тұмсығына қатысты. Құлын тұмсық деп жатады. Жа құлын тұмсығы әдетте ауаның кедергісін еркін жарады. Шүкір болғаннан кейін ғой. Шүкір болғаннан кейін. Бұл кімді арабтардық солай, иә? Бұл арабтардық Emiz Kazak'ta da onda öyle tazlar var. Bırak Kazak'ın tazlarının süyük bütümü, Arap'ın tazısının süyük bütümü iki büyük bülük. Şimdi, özünüz aytkanday, bu dağında sürü maksatında türlü türlü tuxumdarda akep kosuqan ben, bırak ol tazının parametreli genofondun özgerti almaydı. Bär bir ol tazı bop kalat. Jaŋa aytıp otqan bizdiñ kan süregimiz de, töbetimiz de, köpek bolsun. Şimdi jaŋa köpek pen köpek İki köpektin ortasına alapartı bat. Na neylerdin, Türk bağırlarımızdın kangaldı jana köpekti. Sırtka taratpaytın sebebi sol. Barakı degen biri uğradı go. Endi soğan kelemiz kazır. Alapartı bat. Alapar, adette tazıday bel nesi uzundau bolat. Endi tımı ebedeysiz biteden alapar. Sosun denesi töbettin turqı biyik bolat. Басы төбеттің басындай болады да, тұмсығы төбеттің тұмсығында, тазының тұмсығында жіңішкеріп кетеді. Сосын бұның ана құлақ пен құйрықты кесуді осы жерде Әбіш Кекілбаевтың қанды кек романын алып оқығанда бірден түсінеді.